Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Алмат Хамид, сөзі тамаша Айгүл Жұмашқызы. Алдымен аңдатпа. Қазақстанда коронавирустан қауіп жоқ, үкімет мәлімдеді. Әйтсе де сақтықта қорлық жоқ. Елдегі 4 фарм компания медицина маскалар экспортын тоқтатып, ішкі нарыққа жұмыс жасап жатыр. Беттер бері қарады. Қордайдағы оқиғада жарақат алған 6 азамат Алматы облысындағы бір ауруханада ем алып жатыр. Біреуі жан сақтау бөлімінде. Жақсы, жақсы, бәрі жақсы. Халыққа тыныштық, берекесін, мейірімділік берсін, ынтымақ берсін. Көктем қырастында жетісулық шаруалар мал төлдету науқанына қызу дайындық үстінде. Қора қопсы жылы жем шөп жеткілікті. Шөп деген мол, мына маяларды әлі тескен жоқпыз. Коронавирустен қауіп жоқ. Бүгін үкімет отырысында инфекцияның алдын алу шаралары пысықталды. Елдегі бас дәрігердің ақпарынша бүгін таңертең Бейжің қаласынан 217 қазақстандық жеткізілді. Барлығы арнайы медициналық ұйымға орналастырылып, тексеруге жіберілген. Жалпы қазіргі таңда Қытай Халық Республикасы аумағында еліміздің 780 азаматы жүр. Оның 559 студент. Мемлекет басшысының күні кешегі мәлімдемесі бойынша отандастарымызды эвакуациялау әлі де жалғасады. Жиында Асқар Мамин денсаулық сақтау министрлігіне санитарлық-эпидемиологиялық бақылауды күшейтуді тапсырды. Және де дәріханада медициналық маскалар мен вирусқа қарсы препараттарға бағаны жасанды көтеру жағдайларын анықтауға жеттігін айтты. Құрметті әріптестер, үкімет Қазақстанда коронавирустық инфекцияның таралуына жол бермеу бойынша барлық қажетті шаралар қабылдап жатыр. Бүгінгі күнде Қазақстан аумағында коронавирусқа шалдыққан науқастар жоқ. Жалпы жағдай үкіметтің тұрақты бақылауында. Сыртқы істер министрлігі Қытай аумағында қалған қазақстандықтармен тығыз байланыста болып, қажетті қолдау көрсетсін. Қытай елінде өршіп тұрған коронавируске байланысты әлемде медициналық маскаға сұраныс артты. Сондықтан кейбір мемлекеттер ішкі нарықты қамту үшін экспортты тоқтатқан. Қазақстандағы 4 зауытта осылардың тізімінде, соның бірі Ляудандағы Dolce Farm кәсіпорны. Зауыт қазір күшейтілген режимде жұмыс істеуде. Бір жылдық тапсырысты аптасына орындап жатыр. Мұнда күніне 80 мыңнан аса медициналық маска өндіріледі. Мамандардың айтуынша, Қытайдағы жағдайға байланысты қазір сұраныс артқан. Мәселен, жылдық жоспарлары бойынша 11 миллионнан аса өнім өндіретін. Қазір дәл осы көлем аптасына тапсырыс түсуде. Бұл зауытқа республикадан түсіп жатқан тапсырысты орындау үшін тәулігіне 5 миллион медициналық маска шығаруға жет. Ал кәсіпорын қуаттылығы айына 2,5 миллионға ғана шақталған. Яғни қор 2 аптаға ғана жеткілікті. Сондықтан өндіріс мекемесі күшейтілген режимге көшкен. Қазір біз жұмысшыларды 3 ауысымға қойдық. Олар кезекпен келіп, өндірісті тоқтатпай 24 сағат жұмыс істеп жатыр. Тәулігіне максималды өнім шығаруға тырысып жатырмыз. Жалпы біздегі бетперделер барлық медициналық талаптарға сай. Кәсіпорында бір қабатты, көп қабатты, көмір фильтрлі, балалар мен ересектерге арналған респираторлы бетперде сияқты өнімнің 10-ға жуық түрі өндіріледі. Олардың әрқайсы фильтрлерімен ерекшеленеді. Соған байланысты бағасы да сәйкестендірілген. Мамандардың айтуынша, сұраныстың күрт артуы шикізат тапшылығына келген. Шикізатымыз бізге қазір 10 күннен астам уақытқа ғана жетіп отыр. 70% шикізатты біз Қытай мемлекетінен алатынбыз. Шекарасын жабылғанына байланысты шикізаттың бағасы өте қымбаттап жатыр. Қазір перекупшіктер келіп, әртүрлі баға бізге ұсыныс жасап отыр. Мысалы, бір шикізаттың бағасы 5 есеге артып отыр, 10 есеге артып отыр. Соған байланысты біздің де бағамыздың артуы мүмкін. Қазір зауытта 400-ден аса жұмысшы бар. Мамандар үлкен көлемді тапсырысты уақытымен орындау үшін әлі де жұмыс күші қажет екенін айтады. Сондықтан олар Іле ауданы мен Алматы қаласының тұрғындарын жұмысқа шақырады. Қаптаушылар, операторлар өте қажет болып отыр, келіп жұмыс істеп
табыстарын табуға болады. Және де, егер бір сұранысымыз бар, бізге на автобус және де қатынасын жақсылатып берсе. Себебі, қаладан келетін адамдарға да өте қиын, бірақ автобус жүреді. Сондықтан, Грестен, болмаса жаңа дәуірден, жан жақтан бізге автобус жөндеп берсе жақсы болатын еді. Жалпы Дольче Фарм зауытында бетпердеден басқа бір рет қана қолданатын 200-ден аса медициналық өнім шығарылады. Олар әзірге экспорттың тоқтауына байланысты республиканы қамтып отыр. Мадина Берқызы, Ержан Дүйсен, Жетсу телеарнасы, Іле ауданынан. Жамбыл облысының қордайлықтар арасындағы жаппай төбелестен зардап шеккен алты азамат облыстағы ауруханалардың бірінде жатыр. Олардың біреуі әлі жансақтау бөлімінде. Дәрігерлер науқастардың жағдайы қазір бір қалыпты дейді. Зардап шеккен тұрғындардың хал жағдайын тілшіміз де біліп қайтты. Қордайлық 77 жастағы Төлеген Құдашбаев облыстық ауруханаға жексенбі күні ауыр халде әкелінген, бірден жансақтау бөліміне жатқызылған. Жанжал кезінде ақсақалдың сан сүйегінің ұршығы сынған екен. Дәрігерлер ота жасап, қазіргі таңда науқас сынықтар жарақаттар бөліміне ауыстырылды. Жағдайы бір қалыпты. Жақсы, жақсы, бәрі жақсы. Халыққа тыныштық берекесін, мейірімділік берсін, ынтымақ берсін. Кеше шықтым, бүгін мен реанимацияда болдым түнде, бүгін қазір мен ерге келдім. Тегі рахмет бәрін. Жалпы облыстық ауруханада 6 қордайлық азамат жатыр. Дәрігерлердің айтуынша олардың көбісі миы шайқалып бас, жамбас сүйек жарақаттарымен келіп түскен, төртеуіне ота жасалды. Қазіргі таңда науқастардың бірі жансақтау бөлімінде, қалғандарының жағдайы орташа. Түскен кезде олардың жағдайлары ауыр болды. Олардың бәрін реанимация бөліміне жатқыздық. Реанимация бөлімінде керекті тексерулер жүргізілді. Компьютерная томография, УЗИ, керекті лабораториялық тексерулер, керекті маймандардың бәрін көрсетіліп, қазіргі уақытта жағдайлары жақсарғанға байланысты нейрохирургия, челюстно-лицевой хирургия, глазное отделение, травматология отделениелеріне ауыстырылды. Қазіргі уақытта реанимация бөлімінде бір ғана науқас бар. Ол да бүгінгі жоспарланып отыр, кешке дейін бәрі дұрыс болса, отделениеге ауыстырылады. Жағдайлары жақсарғанға байланысты отделениеде жатыр қазір. Мамандар науқастарға жан-жақты медициналық көмек көрсетіліп жатқанын айтады. Психологиялық көңіл-күйлері де бақылауда. Бүгінге ахуалдары жақсы, емдері оң нәтиже көрсетіп жатыр. Әмина Құдайберген, Ерболат Антелов, Жетісу арнасы. Көктем қырасында шопандар үшін нағыз қарбылашақ. Амал төлдету науқаны жақын. Бұл қатарда сарқандық шаруалар бар. Қыстан қысылмай шығуға жағдайлары бар. Ауылда аудандағылардың ақпарынша жем шөп жеткілікті, қойлары қоңды, қоралары бүтін. Рахат Рахымжан көріп қайтты. Серікжан Керменбаев ата кәсіппен 2002 жылдан бері айналысып келеді. Әкесі бастаған кәсіпке қазір өз иелі кетеді. 500-ден астам қой, 100 бас әрі қара мен 20-ға жуық жылқысы бар. Оның айтуынша шопандар ахуалы жақсы. Биылғы қыс аса қиындықсыз өтіп жатыр. Биыл қыс жақсы. Биыл қыс бұрыннан да қыс болмайтын, қалың болатын қар. Биыл қыс жақсы. Қар жоқ, жұқа, жайылым жақсы, шөп деген мол. Мына маяларды әлі тескен жоқпыз, бастаған жоқпызды. Малшылар үшін төрт түліктің қыстан аман шыққаны маңызды. Биылғы қыс жайлы болғанымен төрт түліктің бәрі жайылымда жүр. Ал қорадағы мана қойлар ерте төлдеген. Наурыз айының аяғында барлығы жаппай төлдейді дейді қожалық иесі. Оған дайындық жұмыстары қызу. Сиыр қысы жазы төлдей береді. Сиыр жылқы малы төлдей береді. Енді сол бізге главный дайындық сол қой ғой бізде. Қойды өрістеп бағып, жайыраға кеп, күйлі болған жақсы қой қойдың. Қой күйлі болса, қозы да жақсы болады, сүті де мол болады. Асқат Сқақов салаға 5 жыл бұрынған әкелді. 120-ға жуық ірі қарасы бар. Көбейтіп, арнайы ет түкенін ашуды жоспарлап отыр. Қазіргі таңда ол 8 адамды тұрақты жұмыспен қамтамасыз етеді. Былтыр Қазақтың ақбас бұқаларын арнайы сатып алды. Малын асылдандыра бастапты. Ал қысқа жем шөбі биылға жеткілікті. 130 гектар шабындығы бар. Шөпті өзі шабады. Шөптің өзіміздің шабындығымыз бар. Лесной фондтан аламыз. Деді бір 40-50 гектар. Сонан кейін өзіміздің ауданнан алған 80 гектардай бір шабындығымыз бар. Шығын өзіміз аламыз, өзіміз сатып аламыз. Тракторымыз бар, өзіміз жекеменшік тракторымыз, тракторизміміз бар. Сол
көктемде бастаймыз шауып, сонау күзге шейін. А жем кішкене қиында, сол сарқандан тасаймыз. Сол урожай кезінде сатып аламыз. Кішкене арзан бағаға. Жалпы Лепсі ауылдық округінде 15 мың ұсақ мал, 6 мыңнан аса ірі қара бар. Қамбар ата төлі де 1500-ға таяп қалды. Лепсіліктер жыл санап құтайтып келеді. Бастысы төрт түлік ауру сырқаудан аман. Ветеринарлық шаралар уақытылы. Жұқпалы ауру туралы бізде енді жоспар бойынша беріледі. Аусылға сібір жарасы, қарасан, пастерлез, оба шешек дейді. Одан кейін сол аталған одан кейін мына бір сүлес сарып дейді ғой қазақша. Сол ауруға серологиялық жоспар бойынша тексеру жүргіземіз. Туберкулез ауруына аллергиялық тексеру. Енді осы аталған аурудың бәрінен округ бойынша бізде таза. Ешқандай әгі жұқпалы ауру тіркелмеген. Сарқандық малшылар жемшөп қора төрт түлік көп келінгенше жететінін айтады. Ақпанда күн жылынып, қар еріп, мал далада жайылып, жемшөпке үнем болды дейді. Алда мал төлдету науқаны. Биыл аймақ бойынша төрт түліктен 1 700 000 басқа жуық төл алу жоспарда. Дайындық жан жақты. Қора қопсы жылы жемшөп жеткілікті дейді салаға жауаптылар. Қазіргі таңда Алматы облысы бойынша 1 000 000-нан астам бір қара мал бар. 3,5 миллион қой мен ешкі, 326 000 жылқы бар. Ағымдағы жыл облыс бойынша мал қыстату науқанына қарсы жемшөп дайындалды. Атап өткенде шөп 2788 000 тонна, оның ішінде жонышқа 826 000 тонна, пішіндеме 510 000 тонна. Ағымдағы жылы облыс бойынша аудандар жемшөппен толығымен қамтылды. Мал қыстату науқаны ойдағыдай жүріп жатыр. Рахат Рахымжанов, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы, Сарқан ауданынан. Көмек қолы осындай атаумен басталған акция облыс аумағында әр апта сайын ұйымдастырылып тұрады. Төтенше жағдайлар саласының мамандары ерікті жастармен бірге әлеуметтік тұрмысы төмен көпбалалы отбасыларға көмек қолын созып жәрдем береді. Алматы облысы төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері жеке үйлерді аралап, түтін мұржаларын және пештердің жағдайын тексерді. Сондай-ақ құтқарушылар отын жарып, есік алдын қардан тазартты. Құтқарушылар тек өткен сенбі күні облыс бойынша 500-ден аса жеке үйлерді аралап шыққан. Тұрғындармен нұсқаулық өткізіп, өртке қарсы тақырыптардағы үнпарақтарын таратты. Естеріңізге сала кетейік, облыс аумағында шамамен 370 000 үй бар. Оның ішінде 40 000-нан көбі халықтың әлеуметтік осал топтарына жатады. Я знаю эту Валю. Мен Валя Кудрявцеваны 1960 жылдан бері білем. Ол жалғыз тұрады. Екі ұлы қайтыс болды. Күйеуі де өмірден кетті. Оған көмектесетін ешкім жоқ. Ол бәрін өзі жасайтын. Биыл ауырып қалып мұршасы болмады. Оған 3 операция жасалды. Төтенше жағдай департаментінің қызметкерлеріне жалғыз басты зейнеткерлерге көмектесетіндер үшін үлкен рахмет. Тұрмыс жағдайы төмен отбасыларға ауласынан қарды шығару, арықтарын тазалау, жалпы көктемге дайындық жұмыстар жүргізілді. Қазгидрометтің болжауы бойынша ақпан айының 20-сынан кейін Алматы облысы аумағында ауа райының температурасы 12 градустан жоғары жылынады. Сол себептен біз осындай жұмыстарға дайындалып отырмыз. Басқа тұрғындардан сұрайтынымыз өз аулаларын қардан шығарып, осы уақытқа дейін арықтарын тазалап, көктемге дайындық жұмыстарын бастасын. Сақтықта қорлық жоқ. Қарасай ауданының Алтын Орда базарында облыстық төтенше жағдайлар департаменті мамандары күшімен түнгі өрт тактикалық жаттығы өтті. Шара қызметкерлердің жалынды жою бойынша іс-әрекеттерін пысықтау мақсатында ұйымдастырылды. Сағат тілі тура 8 еңір Алтын Орда базарына жасанды өрт қойылып, төтеншеліктерге дабыл түсті. Мамандар бірден оқиға орнына келіп, орталық айналасына өртті сөндіру құралдарын қойды. Арнайы штаб құрылды. Артынша қызметкерлер отты ауыздықтауға жұмыла кірісті. Оқу жаттығуда ең бірінші шапшаңдық маңызды. Оқиға орындағылар жалынды 42 минутта ауыздықтады. Өрт сөндірушінің қасиеттері біріншіден жылдамдық, физикалық тұрғылықта мықты. Осы төзімділікті өте қатты талап етеді. Бірінші біздің міндетіміз адам өмірін құтқару. Содан кейін құндылықты заттарды құтқару, жарылыстың болмауын алдын алу. Осының бәріне осындай өрт сөндіру тактикалық жаттығулары үлкен әрекетін көрсетеді.
Бұл шара төтеншеліктердің біліктілігін түнгі уақытта өрт сөндіру кезіндегі іс-әрекеттерін пысықтауды көздейді. Жалпы жаттығуға жетісулық төтенше жағдайлар департаменті өкілдерімен қатар алматылық мамандар да қатысты. Мақсаты шұғыл қызметтердің апат кезіндегі дұрыс әрекет етуін тексеру. Алғашқы әрекеттер туралы адамдарды эвакуациялау бойынша бірінші кезектегі қимылдарын шыңдау. Өрт тактикалық жаттығуға Алматы облысы төтенше жағдайлар департаментінен 65 адам, 13 техника жұмылдырылды. Алматы қаласынан 2 автокөлік және 10 адам жұмылдырылды. Алда бұндай шаралар әрине жалғасады. Бізде осы жылға, 20 жылға өрт тактикалық жаттығулар кестесі бекітілген. Осы кестеге сәйкес облыс аумағында 48 өрт тактикалық жаттығу өткізілді. Жыл басынан Алматы облысында 100-ге тарта өрт оқиғасы тіркелген. Өкінішке орай 4 адам қаза болған. Жалпы бұл салада өңірде 1000-ға тарта маман, 100-ден аса техника бірлігі қызмет етеді. Амина Құдайберген, Аманжол Жүнкешев, Жетісу арнасы. Жүректе қайрат болмаса, Абай Құнанбайұлының бұл өлеңі Талдықорған гуманитарлық техникалық колледжінде өткен рухани кездесуге арқау болды. Абай руханиятын жастарға дәріптеуге арналған шара аумақтық кәсіподақтар бірлестігі Келешек жастар кеңесінің ұйымдастыруымен өткізілді. Білім ордасының 100-ден аса студенті жиылды. Рухани кездесуге ақын Жұматай Оспанұлы мен дінтанушы Қанат Маратұлы арнайы келіп, жастарға Абай шығармаларының мән-маңызын түсіндірді. Алаш қайраткерлерінің де Абайды қалай пір тұтқанын айтып, жастарды ақын әні әлемімен жақын болуға шақырды. 100 жыл бұрын менің Міржақып атам айтып кеткен: «Оян қазақ, аш көзді көтеріп басты, өткізбей қараңғыда бекері жасты» деп. Ендеше жастар, сіздерге осы аманатты жеткізгіміз келеді. Сол Абайды құрметтеген Абайды сыйлаған Міржақып атамыз бізге «Оян қазақ» деп отырма, ендеше біз оянайық. Ояну деген ұрандап алаңға шығып, я болмаса кейбір мерекелердегідей алаулатып жалаулатып байғайлайтын емес. Ояну деген бүгінгі осы өздерін оқып жатқан мынау ғимаратта ұстаздарды құрметтеу, білімін алу, сол алған біліміңді болашақ өзінің ұл-қыздарына жеткізу. Бұл жерде Абай атамызды тану әрбір мен қазақпын деп жүрегі соққан еңбектеген баладан еңкеген қарияға шейін қажет деп білеміз. Өйткені әрбір жастардан бастап осы қазақтың әрбір азаматына рух беретін сөздері Абайды терең оқыған кезде өзінің қазақ екендігін түсінетіндігін осы жерде айтып өттік жастар. Абай баршаға ортақ ғұлама. Талдықорғанда қазақтың бас ақынының 175 жылдық мерейтойы аясында облыстық көркем сөз оқу сайысы өтті. Аталған шара өзге ұлт өкілдері арасында алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Игілігі мол әдеби жиынға облыстық Нұр Отан партиясының өкілдері мұрындық болды. Бет бергенде шырайын сондай жақсы. Қайдан ғана бұзылды сартша сыртың. Оқпайсың өз сөзінен өзге сөзді. Аузымен Александра Михеева 13 сынып оқушысы. Арасан ауылы Барлыбек Сырттанов атындағы орта мектепті оқиды. Ақсу ауданынан келіпті. Ол Хакім Абайдың 10 өлеңін 5 қара сөзін жатқа білет. Ғұламаның шығармасын тек жүрекпен сезініп, ақылмен қорта білу керек дейді. Абайдың 175 жылдығына арналған байқауын ұйымдастырғанына өте қатты қуаныштымын. Себебі өзге ұлттарға ол үлкен бір мүмкіндік өзін көрсетуге. Мен өзім мектеп қабырғасына аттағаннан бері Абайды білем. Абайдың негізі өлеңдері өте күрделі болып келеді, мағыналы, астарлы. Оны Абай тура тік айтпайды, астарлап айтады. Қара сөздері де тура сол әр нәрсеге арналған. Бұрынғы өлеңдері қазіргі заманға сай. Қазіргі заманда бір болжап, көріп айтқандай болды. Абай шығармашылығы татулық пен ынтымақтың ұйытқысы. Ұлтына қарамай халықты бір арнада біріктіретін құндымыра. Байқауға облысқа қарасты аудан қалалардан іріктелген 30-дан аса үміткер қатысуда. Басты мақсат өзге ұлт жастарына Абай мұраларын насихаттап, адамгершілік құндылықтарын сіңіру.
біз бірінші сыныпқа келгеннен бері Абай атамызды бізге таныстырған болатын. Әжесін де, әкесін де біліп өтіп, пән мұғалімдермен өткен болатын біз. Бірге бәлкім өзін өнермен сынасу үшін келдік. Бәріміз өнерліміз, бәріміз табыстымыз деп ойлаймын. Қарсыластарым өзіме ұнап жатыр. Бәрі өте керемет оқиды, құлаққа жағымды. Отырмыз, балалардың бәрін тыңдап отырмыз. Басқа ұлт өкілдері болса дағы Абай оқуларына дайындықпен келгенін білініп тұр. Бұл жерде балалардың еңбектері ерекше, оған қосымша мұғалімдер мен ата-аналары көп еңбектегенін тағы білініп отыр. Мен риза болып отырғаным, балалардың бәріне орыс болсын, Әзірбайжан болсын, түрік баласы болсын, Абайды түсініп оқуға тырысады. Енді қанша дегенмен басқа ұлттың өкілдері ғой. Абайды дәріптеуге негізделген шара екі күнге жалғасады. Байқау жеңімпаздары анықталып, үміткерлер алғысқа дипломдармен марапатталады. Медет Жұмабай, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. Ақшта 2020 жылғы Оскар сыйлығының жеңімпаздары анықталды. Антарктидада ауа температурасы күрт жылынды. Осы және өзге де жаһан жаңалықтары келесі топтамада. Лос-Анджелесте «Оскар» 2020 сыйлығын табыс ету салтанаты өтті. Биыл бұл ауқымды шара 92-ші рет ұйымдастырылған. Америка киноөнер академиясы жеңімпаздарды 24 номинация бойынша анықтады. Мұнда көптің көңілінен шыққан кинолар мен кинорежиссерлерінің есімі аталды. Долби театрында өткен «Оскар» сыйлығын тапсыру рәсімі әлемнің 200-ден аса елінде тікелей эфирде көрсетілген. Шара 3,5 сағатқа созылды. Дүниежүзілік метеорологиялық ұйым Антарктидадағы жылы ауа температурасының жаңа рекордтық көрсеткішін жариялады. Эсперанзер ғылыми зерттеу станциясының анықтауынша 2020 жылғы 6 ақпанда Антарктидада ауа райы 18,3 градусқа дейін жылыған. Бұған дейін ең суық континенттегі жылы ауа температурасы 2015 жылы тіркелген. Ғалымдардың айтуынша мұндай климаттық күрт өзгерістер мұздықтардың еруіне және теңіз деңгейінің көтерілуіне әсерін тигізеді. НАСА космонавты Кристина Кох халықаралық ғарыш станциясының сыртында жүріп, космоста селфи жасаған алғашқы әйел. Сонымен қатар ол әйел ғарышкерлер арасында ең ұзақ мерзімде ғарышта болып, рекорд жасаған еді. Кристина ғарыш станциясында 328 күн болып жерді 5200-ден астам рет айналып өткен. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Оқып біткен немесе керек жоқ кітабыңыз болса, үйде жай жатпасын. Оларды кітап алмастыру орталығына өткізіңіз. Яғни сіз бұрын оқыған шығармаңызды алып, ашық букросинг аймағына апарасыз. Онда кітап шкафының бос сөресіне оқылған кітаптарды қойып, орнына өзіңізге қажет қалаған кітап таласыз. Мұның барлығы тегін. Талдықорғанда кітап құмар жандарға арналған букросинг орталығы ашылды. Алан қалалық Нұр Отан партиясының ғимаратында орналасқан. Мұндағы кітап сөресіне түрлі жанрдағы 300-ге жуық кітап қойылған. Шығармалардың басым бөлігі қала тұрғындары мен жастар әкелген. Ал 100-ге жуығына Сәкен Сейфуллин атындағы облыстық әмбебап кітапханасы демеушілік еткен. Бір айта кетерлігі, жас отандықтар кітап алмастыру аймағына Абай Құнанбайұлының есімін берді. Жалпы Талдықорғанда ашылып отырған бұл 4-ші кітап алмасу орны. Былтыр жастарға қызмет көрсету орталығы Өмірбек Жолдасбеков атындағы академиясы мен Сәкен Сейфуллин атындағы облыстық әмбебап кітапханасында ашылған. Енді Жас Отан жастар қанаты бұл жобаны аудан орталықтарында қолға алуды жоспарлап отыр. Букросинг шарасының мақсаты ол әлемді үлкен кітапханаға айналдыру және де студенттердің арасында кітап алмастыру, яғни қоғамға өзіміздің кітап алмастыру арқылы өзіміздің пайдамызды тигізу. Жалпы да бұл букросинг аймағының өзінің белгілі басқа кітапханалардан ерекшелігі, басқа кітапханаға мысалы барған кезде өзіміздің жаңағындай мәліметтерімізді таба алмаған жағдайда осы букросинг аймағына арқылы түрлі жанрдағы кітаптарымызды таба аламыз. Облыстағы жоғарғы спорт шеберлігі мектебі былтырғы жылды қорытындысы бойынша республикада үздік ұйым атанды. Бұл ақпарат Жетісу медиа алаңында ресми түрде жарияланды. Айта кетейік, өңірлік мекеме 5 сынақтан тұратын байқауда топ жарып отыр. Мәселен, орталық мүшелері Токио Олимпиадасына 5 лицензияны ұтып алды.
40-ка жуығы әлем, Азия және Европа чемпионаттарына жүлдегер атанды. Сонымен қатар, ел құрамасында өнер көрсетіп жүрген 156 атлет осы мектептің оқушысы. Спортшыларымыздың деңгейімен жаттықтырушылардың біліктілігі де байқау нәтижесінде оң әсерін тигізген. Облыстық жоғары спорт шеберлігі мектебінің басшылығы бұл жетістіктерін тоқтап қалмайтынына шүбә келтірмейді. Биылғы басты мақсатымыз Токиода өтетін олимпиадаға тағы 5 жолдама алу. Айта кетсек, каноэ байдарка, парусный спорт, грек-рим, бокс, еркін күрес қыздар. Осы спорт түрлеріне үміт артып отырмыз. Қазіргі таңда соған жұмыс жасап отыр, оқу жаттығу жиындарында шетелдерде осы өзіміздің құрамаларда бірігіп жаттығу жасап жатыр. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы. Сөздеріңізбен эфирде қауышамыз. Аман сау болыңыздар.